Қоғам дамып өркениет өрістесе де шешімін таппай келе жатқан мәселелер көп. Солардың бірі маскүнемдік. Қадым замандардан бері адамзат баласы күресіп келе жатқан бұл індет әр заманда өзіндік сипат алып, улы жыландай отын шашып келеді. Ассалаумағалейкум құрметті телекөрермен. Бүгінгі арнайы репортажымыздың тақырыбы маскүнемдік дерті жайында. Бізбен бірге болыңыздар. Маскүнемдік сырқат па? Есінен танып істегенін бәрін білмейді. Сондықтан араққа салынған адамдар көбінесе ауру. Ол ауру, енді ауру жазылады. Тіпті салынып кетсе, ол өзі әл беремей қалады екен. Дәрігердің де әсер етпейді ау дедім мен. Енді медицина саласында өзім жұмыс істегем кезінде. Онымен күресу қиын болып жатады. Біздің қазір медицина саласында сонымен күресіп жатады. Әрине ол ауру. Әр адамның өз денсаулығы өз қолында ғой. Денсаулықты күту керек. Маскүнемдік ол деген ол әдет шығар. Ол арақ деген общем жалпы былай айтқанда жақсылыққа алып келмейтін нәрсе ғой, денсаулыққа әрине зиян ғой. Маскүнемдікті жалпы ауру деп есептемеймін, бірақ маскүнемдіктің өзінде жолдары бар. Жаңағы біреулер маскүнемдікке салынып кететін адамдар бар. Жалпы қазіргі қоғамымызда жаңағы мерекелік кештерде, туған күндерде бір стресс дей ма, күнделікті жұмысын шаршағанды басу үшін деп айтып жатады. Маскүнемдік бұл спиртті ішімдікті жиі және шамадан тыс мөлшерде ішу нәтижесінде туындайтын ауру. Ішімдік ішуге тәуелді болып қалған адам маскүнем деп аталады. Бұл індетпен көптеген медициналық және әлеуметтік проблемалар байланысқан. Енді маскүнемдік дегеніміз бұл спирттік ішімдіктерді ішу нәтижесінде пайда болатын созылмалы дерт болып саналады. Бұл ішу кезінде көбінесе ол денсаулыққа әсер етеді. Одан кейін өзінің қоғамдыққа, жұмыс істеу қабілетіне, тұрмыстық жағдайына, одан кейін де отбасылық жағдайына әсері көп зиян әкеледі. Ғалымдар халықтың әл-ауқаты артқан сайын алкогольді ішімдіктерді пайдалану деңгейі де өсетінін 19 ғасырда дәлелдеген екен. Сондықтан ба заман дамыған сайын ішімдіктің түрі де көбейіп, оны қолданудың мүмкіндіктері мен жолдары ашылып ақ келеді. Алматы қалалық біздің орталық ұйымымыздың статистикасы бойынша алкоголизмді егер 16 жылмен 15 жылмен салыстырмалы түрде өткізетін болса, онда 13,6%-ға төмендеген салыстырмалы түрде. Әйелдер мен ер азаматтардың арасы да салыстырмалы түрде азайған мөлшері. Маскүнемдік ауруы әртүрлі жолдармен, әртүрлі себептермен басталады екен. Мамандардың кейбірі бұл тұқым қуалаушылық, ұрпақтан ұрпаққа ген арқылы жалғасып отыратын ауру деп топшыласа, енді бір тобы бұл рухани жұтаңдықтан, отбасы тәрбиесі дұрыс берілмегендіктен болатын дерт деп ұйғарым жасаған. Өскенше ата-ананың жетегімен ержеткен бала кейінде сондай бір көмекке мұқтаж болып қалатын көрінеді. Сондықтан ол белгілі бір тәуелділік шеңберінен аса алмай қалатын дәрежеде болады. Әрине маскүнемдікті біз тәуелділік деп айтамыз ғой. Ал бір адамға, бір затқа тәуелді адам, ол тәні сау, жаны сау адам деп айта аламыз ба? Ол тәуелді ғой. Қазақта тілеп алған ауруға дауа жоқ деген мәтел бар. Маскүнемдікті адам тілеп алмаса да, өзі саналы түрде бойына теліп алады. Оның түбі жақсылыққа апармайтынын біле тұра өзінен аулақ ұстамайды. Жалпы маскүнемдік ол бірте-бірте дамитын кесел болып саналады. Бірінші кезде ол қызығушылық үшін шеді, мысалыға өздерінің ортасында, жаңа жолдастарының ортасында қалмас үшін, сен шалмайсың ба, ойбай сен қандайсың деп айтқа сөзге келмес үшін шеді. Сондықтан да бірінші кезде ол өзін-өзі есеп береді. Қай уақытта қалай ішу керек екен, өзінің ортасында қалай ұстау керек екен. Сондықтан да қалай бұл ауруды дамығанын өз байқаймай қалады. Дәрігерлер маскүнемдікті созылмалы ауру дейді. Араққа құмартқан адам қалыпты өмір сүру деңгейін төмендетеді. Қоғамда өзіндік орнын жоғалтып, адами құндылықтардан айырылып қалады. Денсаулығы нашарлап, әлсіздік, бас айналу, бас ауруы, аяқтың ауруы пайда болып, жүрек қызметі бұзылады. Асқазаны гастрит ауруына ұшырайды. Бауыр циррозы, алкогольдік полиневриттер, гипертония дамиды, қолы қалтырап, күш қуатынан айырылады екен. Ішкі факторларында ол науқас ауыр кеселдің өзі дамиды, тиянақты. Бұл кезде тәуелділік синдромы пайда болады. Демек, бұл кезде арақсыз өмір сүру жоқ деген сөз. Егер қалыпты жағдайда айтатын болса, қарапайым сөзбен айтатын болса, үнемі арақты іздейді, ішкісі келеді. Өйткені оның психикалық тәуелділігі бар.
То есть тітіркену пайда болады, депрессиясы пайда болады, әрбір сөзді көтере алмайды, әрбір сөз айтылған сөзді өте қатты, дөрекі естиді. Сондықтан да бұл науқастың нағыз дамыған этапы болып саналады. Міне, осы кезден бастап ол маскүнем атанады. Жұмысынан қуылады, отбасынан айырылады. Адамға жиіркенішті болып көрінеді. Бойындағы адами қасиеттерден айырыла бастайды. Бірақ ішкі сезімі көп өзгере қоймайды. Тіпті айналасындағы адамдар оны түсінбейтіндей көрініп, оларға өкпемен, ренішпен қарайды. Содан өзіне жағымды, жайлы жағдай іздейді. Алайда өзі қоғамнан қалай алыстап бара жатқанын сезіне де алмайды. Осылайша тұңғиықтың түбіне батып кете береді. Алла тағала шынында да адам баласы үшін ненің пайда, ненің зиян екендігін жақсырақ біледі. Себебі ол өзі жаратқан. Жаратқан иеміз жаратылғанына, яғни өзінің жаратқандығына зиянды нәрселерді Құран кәрімде баяндап, оны харам етті. Оны түсіндірме етіп, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадистерінде де келтіреді. Маскүнемдік бұл қоғамдық дерт. Ол адамның өзіне ғана емес, айналасына да орасан зор зардабын тигізетін қауіпті індет. Мұның салдарынан көптеген атпалдай азаматтар тауы шағылып, өмірден баз кешіп кетті. Талай отбасылар ойрандалып, шаңырақтар ортасына түсіп жатты. Аға мен іні, әке мен бала бір-біріне қол көтерді. Қаншама бауырлар мойындарына бір-бірінің қанын жүктеді. Қаншама сәбилер ата-аналарынан ерте айырылып, көз жасы көл болды. Қаншама қыздар зинаға барып, үйде отырып жүкті болып қалды. Қаншама нәресте жарық дүние есігін ашпай жатып, қыршыннан қиылды. Иә, тізбектей берсек, жаныңды сыздататын жағымсыз жайттар толып жатыр. Бір болған жайт, бір кісі ішіп алып келіп әке-шешесін ұрып төбелейді екен. Оны көріп өсіп жатқан балдары бар. Бір күні ішіп отырған кезінде баласы кіріп келеді мектептен. Сонда енді мақтанып, балам жақсы оқиды, балам 5-ке оқиды, балам үлкен жұмыс істейді, министр болады десе, баласы айтқан екен, әке, ертең мен де ішіп өскен соң сізді ұрам қоя деп айтады дейді. Сен әкем атамды ұрғандай, мен де сені ұрам ғой деген екен. Сонда әлгі адам есін жинап. Ей, иман келтіргендер, анығында мас қылатын ішімдіктер және құмар ойындары, әрі табыну үшін қойылған нәрселер және бал ашатын таяқшалар, жиіркенішті нәрселер шайтанның ісінен. Мұраттарыңа жету үшін оған жоламаңдар. Бұл нәрсе өзінің ұрпағына да зиян келтіретін нәрсе. Оны көріп өсіп жатқан балаң да, қызың да содан өзіне керегін алады. Сол үшін бұны тек қана кейбіреулер бұның кәйпі ғана харам, өзі харам емес дейтіндер бар. Неге? Себебі ішіп алып біреуге зиян бересің, сонда ғана харам болады. Жоқ, ол ешкімге зиян бермесең де Алла тағала харам деген үшін ол харам. Отбасыда не көрсең ұшқанда соны ілесін деп, маскүнемнің бала шағасы көбінесе маскүнемдікке бір табан жақын. Бүгінде елімізде әр 5-ші адамның ішкілікке салынған көршісі, туысы, танысы болуы мүмкін. Салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемалары ұлттық орталығының мәліметтері бойынша, Қазақстанда халықтың 45,4% алкогольді айына 1-2 рет тұтынады. Бұл ретте 20-29 жас аралығындағы жастардың арасында ішімдік тұтынуы 64,4%, 15-17 жас араларында шамамен 37%-ді құрайды. Жалпы мына ақпаратқа байланысты қазіргі өте дамыған ғой ақпараттар, интернет, жарнама дейміз, одан кейін барлық мекемелерде, оқу орталығында, орта мектепте болсын, колледждерде, жоғарғы білім оқуларында өте дамыған, сондықтан да жасөспірімнің ортасында ішімдіктің саны бұрынға қарағанда енді өз ойым азайған. Бүгінде елімізде бірнеше әлеуметтік сауықтыру мекемелері жұмыс істейді екен. Соның бірі Алматы қалалық наркологиялық медика әлеуметтік сауықтыру орталығы. Мұнда тәжірибелі мамандар, білікті дәрігерлер қызмет атқарады. Адамды ішкілік, нашақорлық сияқты әдеттерден арылту үшін әртүрлі бағытта жұмыстар жүргізеді. Негізінде біздің бөлімшеміз психотерапия және реабилитацияға арналған. Реабилитация дегеніміз оңалту. Енді бізге түсетін науқастар алкогольмен және нашақорлыққа тәуелді адамдар болып саналады. Негізгі науқастың проблемді зоналарын іздеп, сонымен жұмыс істеуге тырысамыз. Психологтар, психотерапевттер, бізде соцпедагогымыз бар, социальный жұмысшымыз бар. Одан бөлек дін өкілдері келеді, аптасына бір рет олармен, біздің науқастармен топпен әңгімелер, тренингтер, жаңағы қарапайым мысалға шай ішіп әңгімелер жүргізілуі мүмкін.
Одан бөлек басқа қоғамдық ұйымдардан келіп лекциялар жүргізеді. Орталық науқастарға барынша психологиялық көмек көрсетеді, яғни психотерапиямен емдейді. Мамандардың айтуынша, психотерапияның түрлі салалары бар. Оның ең қарапайым түрі науқастармен бетпе-бет кездесу ұйымдастырып, еркін әңгімелеседі. Тағы бір түрі би терапиясы деп аталады. Раз, два, три, четыре, другую сторону. Орталықта осы секілді еңбек терапиясы, сән терапиясы сынды әртүрлі емдеу тәжірибелері қолданылады. Соның нәтижесінде бұрын өмірден баз кешіп, қалыпты өмірге қайта орала алмастай болып кеткен науқастар бойындағы ауруынан түбегейлі сауығып шығады екен. Жалпы мен әлеуметтік қызметкер болғандықтан бізде жеке және топтық тренингтер ұйымдастырылады. Жеке тренингте біз яғни жеке науқастың өзіндік отбасындағы конфликттер бойынша, яғни отбасында түсініспеушілік, кикілжің бойынша жұмыс жасасақ, ал топтық тренингтерде біз көбінесе олардың эмоционалдық ахуалын көтеруге, әлеуметтік ортаға бейімделуіне көмек көрсетеміз. Яғни бізде көбінесе әлеуметтік коммуникативті тренингтер ұйымдастырылады. Хабар түсіру барысында әртүрлі мекемелер мен орталықтарды көріп, маскүнемдіктің қауіпті дерт екеніне көзіміз әбден жетті. Ауру мысқылдап кіріп, батпандап шығады демекші, бұл індетте адамға жеңіл жабысып алады, ал одан арылу қиынға соғады. Бұған енді қоғам болып қарсы тұрмаса, бірнеше топтың, бірнеше адамның қолынан келетін шаруа емес. Сондықтан әуелі отбасы, ошақ қасынан бастап, осынау ащы судың аузын мықтап тығындау керек. Балаға отпен ойнама күйесің, сумен ойнама батасың деп ескерту жасағандай, арақпен ойнама, өмірің құрдымға кетеді деп миына әбден сіңіріп өсіру керек. Алдымен өзің түзеліп алмай, өзгеге ақыл айтпа деген де бар. Ол үшін ата-ана өзі шындықтен іргесін алыстатқан абзал. Сонда ғана баласына дұрыс жол ұсына алады. Ата-ананың міндеттерінің бірі жақсы тәрбие беру балаға. Арабтарда бір тәмсіл сөз бар, хия мәдресе дейді. Ана ол медресе дейді. Медреседен шыққан түлек медресеге байланысты. Әкенің өзіндік орны бар. Қу анфусакум ва ахликум нара, өзіңді отбасыңды тозақ отынан сақта дейді. Әкенің де ананың да өзіндік орны бар. Енді сол әке мен ана қонағын келген кезде арам суды шығарып, немесе бас жазуға деп азында тағы шығарып жатса, соны көріп өскен бала ол да бұзылады ертеңгі күні, ол да соны істейді. Тіпті әкесімен соғыстырып ішіп отыратындай жағдайға барады. Сол үшін ең бірінші орында ата-ана үйінен тазалау керек. Мейлі тойыңды тазалаймай айтсын, әлі анау дейді, құдалардан ұят дейді, басқа дейді, оның бір сылтау негізі. Бірақ ең құрғанда үйде арақ деген нәрсені ұстамау керек. Үйге келген қонаққа ондай арам суды қойма бірінші. Одан кейін өзің нәпсіңді жеңе алмай атсың ба, ең құрғанда балдарыңа берме сол нәрсені. Балдарыңды алыс ұста. Маскүнемдіктің алдын алу үшін отбасында ата-ана бар күшін салса, саналы жандар да қоғамға өз үлесін қосуы тиіс. Себебі асыл дінімізде араққа қатысты барлық нәрсеге қатаң тыйым салынған. Әла бизикриллахи татмаиннул қулуб дейді. Құран кәрімде Аллах Тағала Алланы еске алу арқылы жүректер жай табады дейді. Ол уақытша бір депрессияға, бір қиыншылыққа түсті де барып соған салынып жатыр. Біреу казиноға, біреу араққа, біреу тағысында, біреу құмарға. Ол оның қиындығын кетірмейді. Керісінше еселеп оған қосып береді. Сол үшін оны содан шығар жол. Ал егер байланып қалған, ішпесе тұра алмайтын дүниеге түсіп қалды ма, онда дәрігерлерге апару керек. Жағы жоқ, мен ашуымды басам деген мақсатта істеп жатыр ма, оған сабырлықты үйрету керек. Жолы бар, жоқ емес. Алла субхану ва тағала көтере алмайтын нәрсені пендеге бермейді. Бір асына бір қиыншылық берді ма, оны шешетін жолды да берген. Тек ол содан алыстап басқа жол іздеп жатыр. Бұл арақты ішіп еді қай бабаң, ішпек түгіл аузында шаймаған деп, Арман Бердәлі айтқандай, ата-бабаларымыз ащы судан бойын аулақ ұстағанын баршамыз білеміз. Арақсыз да той тойлап, қуанышты бөлісуге болады. Арақсыз да қиындықтарды жеңіп, жетістіктерге жетуге болады. Ең бастысы, арақсыз мәнді өмір сүруге болады. Салауатты өмір салты жарқын болашақтың кепілі екенін ұмытпай ардақтағайын. Бауырымыз бүтін, басымыз аман болсын.